Ақпанның алғашқа күндері Сыр өңірінде күн қабағы жылышырай танытты. Мұнда кезде өзенде мұз еріп, сең қозғалуы мүмкін. Әсіресе көктем шыға құтқарушылардың жұмысы қыза түседі. Қалай дегенмен тасқынға тосқын болып, елді мекендерді қорғап қалу маңызды. Оқыс жағдайларда абдырап қалмау үшін қызылордалық құтқарушылар дайындықты бір пысықтап алмақ екен. Осы өңірдегі әріптесім Майкл шарадан тікелей байланысқа шығып, Нұрлан Сырдарияның деңгейі қалай төтенше жағдайлар кезінде мамандардың қарекеті қандай болмақ? Қайырлы күн, Марал. Шардара су қоймасынан Сырдария өзеніне бүгінде 4 секундына 480 метр су түсуде, оның 300 текше метрі Көксарай су реттегішіне қабылдануда. Ал Қызылорда облысының аумағынан секундына 120 текше метр су өтіп жатыр. Жосалы кентіндегі су деңгейін айтар болсақ, қазір 630 сантиметрдің шамасында, ал қауіпті меже 680 сантиметр деп ескерсек, онда қандай да бір қауіп жоқ. Дегенмен де су тілсіз жау, сондықтан сақтық керек. Оның үстіне Қармақшы ауданының аумағында өзен иіндері өте көптеп кездеседі. Бұл мұз құбылыстары кезінде қандай да бір қауіп төндіруі мүмкін. Сондықтан төтенше жағдайлар қызметі бар. Жалпы барлық жауапты құрылымдар бүгін оқу жаттығу өткізіп, осы төтенше жағдай кезінде жұмылдырылатын барлық техникалардың дайындығын тексеруде. Мәселен, мына жерде құм тасуға арналған және жер қазуға арналған қауіпті аймақтардан төрт түлікті адамдарды эвакуациялауға арналған барлық техникалар қаз қатар қойылып, олардың дайындығы тексеріліп жатыр. Ал қазіргі уақытта мына жерде штаб мамандары өзара кеңесуде. Нақты мәліметтерді осы кісілерден сұрасақ. Бірінші, мынау жаңағы көшірілетін аймақтағы адамдармен содан кейінгі үй жануарларын көшіруіміз керек. Осыған барлық техникаларды, күштердің құралдарын барлығын осы жаққа жіберу керек. Өмірбек мырза, жалпы енді қазір жауапты құрылымдардың дайындық барысы қалай, өз деңгейінде ме? Қазіргі таңда Қармақшы аудандық әкімдігі тарапынан сонымен қатар төтенше жағдайлардың алдын алу және жою жөніндегі комиссиясымен және азаматтық қорғаныстарынан 36 арнайы техника мен 126 адам жұмылдырылуда. Қармақшы ауданында жалпы бірнеше қауіпті аймақ бар екені белгілі, соны картадан көрсетіп түсіндіріп айтып берсеңіз. Иә, мына жерде бізде аудан бойынша барлығы 5 қауіпті учаскелер орналасқан. Олар Дүрөңғар, Қызылтам, Иіркөл, Қармақшы ауылы және Жосалы кенті болып белгіленген. Ол аймақтарда 5 мыңнан астам тұрғын мен 23 500 үй жануарлары орналасқан. Іске сәт, рахмет. Жалпы енді синоптиктердің мәліметімен бөлсек, жалпы алдағы 5 күнде Қызылорда облысының аумағында жылы ауа райы сақталады. Сондықтан мамандардың айтуынша ауа температурасы +7 және 10 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Бұл әрине өзенде сеңнің қозғалуына әсер ететіні сөзсіз. Сондықтан барлық құтқарушылар алдағы уақытта жоғарғы дайындық деңгейіне келтірілетіні сөзсіз. Әзірге менде бар ақпарат осы. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Нұрлан Жақыпбеков.